Қой, саған прикол ұстап тұрған жоқпын, Мүштәлей. Не үшін келдің маған? А, иә, Мүштәлей, саған соперник тауып қойдым. Маған похуй. Е, бірақ анау мықты Тайсондармен жаттыққан. Вообще похуй. Е, бірақ сені ертең 12-ге шақырып жатыр. Келесің ғой, Мүштәлей, или қорқасың ба? Заранее ескертіп қой, мен балам көтін айырам. Ертең 12-де келемін. О, мынау жүрісі де бір ауыр ғой мынаның. Ә, Сүйкош сәл духтан сынып қалды кеше бар ғой. Сүйкошқа барып айтпасам, мә, анаған дайындалу керек. Е, Сүйко, Пико, анау сен көтіңді айырамын дейді. Сүйкош, қайдасың, Сүйкош? Е, Сүйкош, қайдасың? Е, мынау мына жақта ғой, не істеп тұрсың, е, Сүйкош? Батя айтты қар тазала деп. Сол себептен мен күректің қасында тұрғанмын ғой. Сен күректің қасында тұрма, Сүйкош, сен тазала. Е, кетші, өзім білемін, тазалаймын ба, тазаламаймын ба. Сүйкош, анау сенің көтіңді айырамын деп жатыр. Сен әлде де маған сенбей тұрсың ба, родной? Мәселе ода емес, Сүйкош, саған тренировка жасау керек сияқты. Тренировка дейсің ба, родной? Мен қазір ақ бастаймын, мен, маған бәрібір, қазір ақ бастаймын. Мен Майк Тайсон құсап жаттығамын. Қара, родной, қара, вот, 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 көрдің ба, родной? Вот, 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 пошын пешін, вот видишь, родной, отырасың е, априкоттан фук.